Бәріңізге сәлем достар, сізбен бірге бұл Жан-Ти KZ арнасы. Достар, бүгін біздер Roblox'тан өзіміздің ресторан тайконымызды дамытуды жалғастырамыз. Егер алдыңғы серия бөлімде естеріңізде болса, біз осындай столдарды қатармен қойып әдемілеген боламыз. Әрі осы фермаға ақшаны әзер тауған болатынбыз. Просто алдыңғы бөлімі сіздерге жартыңызға ұнапты, жартыңызға ұнамапты. Енді осы жолы біз қызығырақ ойнауға тырысамыз. Айтпақшы, біз менюда жаңа заттарды шығардық. Помидордан жасалатын заттар және бидайдан жасалатын заттар шығардық. Көрейік. Бізде не еді ол? Нан, сосын помидор сорпасы, тағы да бір помидордың бутерброды ма бар еді ғой. Еще біз фермерге ақшаны әзер таптық ғой. Фермамызды жақсартып көріп тұрғандарыңыздай. Вот. Енді бізде мысалы бүгінгі тапсырма бізге осы ресторанымызды бар ғой, басқа адамдардық сияқты үлкейту. Нормально, қазір стенаны алып тастауға бола ма? Стенаны алып тастауға болады екен. Онда біз мына жер ферма болса, ана жаққа онда біз өзіміздің ресторанымызды жалғастырамыз. Және де артта да жалғастыруға болады екен. Қазірше ақшаны жинап алсақ та болады негізі. Бізде $300 жинап отыр. Найсына кіргізейік десіз адамдар. Бізде үлгермей жатыр. Болса үлгерсе тез. Бұл бірінші кафе. Мысалы бірінші бөлімі болсын. Қай жақты жалғастырсам болады? Мына жақты ашайын ба? Мақұл, мына жақты ашайық. Көрейік. Аш. Че ашылмай? Как все равно қуып ма білесіз? Оны до конца ашып жібереді екен. Да ладно, мақұл. Вот, біз осындай қылып аштық. Мына жерінде тағы ашып жіберейік. Опа, енді нормально. Міне осы жерді былай істеп, либо болмаса мына жерді былай жауып, көріп тұрғандарыңыздай осы жерден жауып, потом барып қабырғасын осы жерге былай қойсақ нормально болады. Мен ойымша нормально болады. Қазір көрейік, бола ма екен олай. Осы стенаны бізге сатып алу керек. Ол үшін жоқ, тоқта. Мына жерден былай қояйық. Бұл не болып кетті бізде? Че қойылмайды? Мысалға мынаны қойсам ше. Тоқта. Бұл жерге де қойылмайды. Мына жерге қойық. Қайға қояды сонда? Мен тупоймын ғой, қазір бірінші сатып алу керек қой бізде полын. Қудыртып отырмын. Вообще идеально айттым да, енді астық алынатындар қайда бізде? Бәсе, мына бірінші. Тоқта, бізде ақшыл ма қандай бізде? Мынандай қоюлы ма, не біл? Че тұр? Бізде осындай ма? Біз неяқта ақшаға сатып алуымыз керек қой мұны. 100 теңгеге. Мына жақты да ақшаға сатып алу керек екен. Онда қазірше қоя тұрайық. Жоқ, осылай тұра берсін. Бірақ на всякий случай тексере салайыншы, осы жердікі ма? Бұны өзіміздікі екен, тұра берсін. Или оны потом қайттан алам. Бізге онда қайттан ақша жинау керек. Достар, вообще ешнәрсеге құртпай қояқ ақшаны. Көп тұрғаныңыздай ақша жиналып отыр. Бірақ қатты көп емес, бірақ болады. Еще менюға жаңа заттарды қосу керек. Как че тұр? Бізде көрейік қазір ең жақсы ақша беретін тамақтар. Бұл женеміз. Қай жерден көрінеді? Ол болды бәсе. Осы жерден көрінеді.
Так, бізге тағы сәбіз керек. 35 доллардан береді. Сәбізді салайық. Мына жерде ашу керек пе не біле? Тоқта түсінбедім. 1200 теңге. Ой. Мынау кезекпен ашу керек пе не аяқта? Ой-ё. Кетір. Да, максималь бойынша. Только ана жерден қарай. Онда біз сатып алайық қазір соны. Ой, тоқта бұл жер... я осы жерден. Жоқ, бұл декорация ғой. Наверное, бұл жерде емес. Блин, бағана тауып едім ғой мен. Бұл осы жер. Тоқта. Ой, 7-ші уровеньде екен ғой әлі. Сәбіз. Әлі сәбізді тоже аламаймыз, біз сонда. Бұл қарайтын жері ғой, бізге сатып алатын жері керек қоймай. Или осы ма сатып алатын жер? Да ладно, бәрібір. 131 теңге, нормально. Нормально жиналып отыр, кстати. Бізге декорациялар бірінші берем, қазір магазиннен көрейік, декорациялар тұрған. Жоқ. Негізі пайдалары жоқ шығар. Жоқ, пайдалары жоқ екен. Просто декорация үшін. Тоқта бізде бір тапсырма орындалды. 50 ақ доллар ма, мен білейін. Мына жақтан бір нәрсені дамытып деп жатырмын бізге. Бізге еще жаңадан шеф алу керек. Аспазшы мынау что-то жай жұмыс жасайды. Бізде азантай өне қапты. Давай, жина. Бізге көп керек әлі. Блин, ана жақта ашып қойдым мен. Мына жаққа ақшаны бірінші жинау керек. Еще ұзақ жиналады ғой енді. Жоқ, ұнатпаймын ше, күтіп отқандар. Мақсат. Блин, мен бақылап қойдым. Еманан. Қорама не? Нанды. Ема бірінші рет көріп тұрмын, просто қорса базар жоқ. Не деген ресторанның адамдарымыз ем. Егер де соң бір тілі шығып атса айып етпейміз. Жоқтан енді тұрған соң деп ойнадым. Так, что-то бізге ақшаны аз беріп отыр да? Дұрыс қой. Тоқта бізге жаңадан менюлар ашылды ма не? Жоқ, әлі ашылмады ешнәрсе. Что бізге көрсетіп отыр? Тоқта 80 доллар берді. 80 долларымызды алып, кішкене алды. Жинап тастайық десіз. Тағы да 200 доллар керек. Опа, тағы 100 доллар, 150 доллар, то есть сосын болды. Мына кім? Ой, фермер. Неғып тұрмын? Шошып кеттім. Клиент осы шаған шенге бағылма деп. Мынау осы жерде отырып алатын, ұнатпаймын да, мынау не үшін отырып алып, бүкіл 3 тәрлік антта алып емай. 3 орында бір көп адам келетін еді ғой орын. Мына қараның жалмауыз өзіне жинап алдың орнына не алып қойған кетті. Қуып шығам мен. Қуады бұлар. Давай, ақша тасыңдар. Ақша болды ма не бағына? Достар, осыны қалдырамызда, қараңыздар, мен идея осындай болып тұр, қалдырамызда, ақайтянан аптасаймыз да, наоборотнан бұлай тік қоямыз да, сосын бар ана аяқтағы нелерді ашамыз. Бірақ бірінші не аяқтағысын ашып алу керек бізге. Сосын тура осындайдан тағы да жасап қоямыз. Кастаны ана аяқа шетке болады. Бірақ бұларды біртіндеп ашу керек сияқты. Көрсей ма? Давай ақшаны тастатесіз. Что-то менюда көп затты аштық, бірақ ақшаны көп беріп атқан жоқ та бізге, әлі онша дамымадық та. Ал енді біз сатып аламыз ба? Енді көрейік. Бұл жерден емес тағы. Мынау жұмыскерлерге жететкенде.
Жоқ, бұл жерден емес, мына жерден. Жоқ, бізге 5-ші уровень әлі жетпейді вообще. Давай. Тағы да $50. $50. Көп зат. Сен көп зат жеп кеттің ғой, давай ақшан берсей. Хотя екеуі отырып нормально, но да ақшан көп береді кішкене. Тезіз. Ё-моё. Ұзақ ойын екінші, бір сөзбен. Бірақ бұлайша ойнап отқанда қызық енді, ойнап отқанға да. $6, давайте $6 жинап тастайық. Тез, неяқты ашамыз. Оған қабырғалар керек қой әлі. Дай, жеп болдым ба тұрсай. Біреуін тұрындаршы, хотя біреуін. Кішкене алды, ё-моё, біреуін. $10 болсын да берсіңдер, пожалуйста. Да ё-моё, тұрындар тез. Мен даже сөйлеу қабілетімнен айырылып жатырмын уже. Давай тұр. Бол. Ой, уже $50 болып. Аның жақсы төлейткен. Ема біз неяқты аштық. Доқта. Не деп атыр бұл жалмауыз, Женмес. Сен квесті орындап бітіруің керексің. 28-ші квест дейді. Бұл қаншасыншы? Оған қарап отырсын. Жоқ бізді ше, не алшы? Бізде сіз, ашайықшы. Не деп атыр на? 28-ші квесті бітір. Не деген тупо бізге жатты. Біз қаншасын орындадық сонда? Күте тұр. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18 екен. Аларды да орында жібереміз бе, не істейміз? Не істейміз енді? Онда тапсырмалар өзімен өзі орындала берсін кішкене. Біз ақша артылып жатыр, не істесек болады бұған? Тағы бір шефті жұмысқа аламыз ба, не істейміз? Ё-моё, мұны неге алынбайды? Менюға, фермер қаяқта вообще алып атқанда жоқ қой. Кетіп қалған. Жұмыс жоқ, не өз жоқ. Зато бастамасы осылай басталады. Не ойлаймын. Бізде қазір қаншасыншы ойымыз? Мында 11-да. Күте тұр, мынаяқта 11, мынаяқта 5, блин. Біз сонда уровеніміз көтеріліш не істеуіміз керек. Бітті. Так, бізге тағы да бір тәрлікін тазаласын деп отыр, наверное. Şu дурацкий бір қат кетіп қоям, адамдар келіп алып орын бермейді деп. Басқа адамдар да кеп тамақ жейді ғой, ё-моё. Кішкене ойлансыншы. Опа. Бұл 19-ші. Мынау 20-ші. Тағы да 8 квест қалды ма? Ё-моё, ойын орындап отырамыз ба енді? Бізге декорация жаса деп жатыр, не істейміз? Қаяқ қоямыз оны декорацияны алғанмен бері. Бопты, көреген бір рет. Декорацияң сенің, Мусорный ящик. Мусорларны салып отырады. Тоқта, бұл 20-ші, бұл 21-шісіне. Санап отырып болдық қой.
Бізде енді мына жерден бір типа асханаға арналған бір затты сатып ал деп жатыр. Как күте тұрыңыздар. Так. Ой. Мынау жасыл нені сатып ал деп жатыр. Жоқ, жасыл емес, мына ақ нәрсені сатып ал деген. Бақында бір мына пешті алып тастап. Пешті алып тастайық. Оның орнына жаңасын қоямыз. Оп. Болды, әдем болды. Енді тез жұмыс жасайтын болды. Айқат же, ананың төбесіне қойсақ ше. Бірақ болмай қалады. Болмай деген. Қоя салайық онда. Так, бұл 22-шісі. Я, бұл 22-ші. Тек енді заттарды сатып ал деп бастаған екен. Біз бүкіл заттар жүрмін. Ой, мына жерден сатып аламын. Бұл біз $100 ғана фри заказ бере алады. $37 ғой. Бізге нормально. Компьютер. Фирма ашуға болады екен ғой еще. Бірақ олар кейінгі нелерге екен. Так, бізге не деп жатыр өзі? Еще мынаны сатып ал деп жатыр бізге. Нерфа тиді ғой бір заттарды сатып ал деп. Қоймыз мұны сатып алғанмен. Тұра берсін. Екеуін не аламын. Оны қайта сатып алмасың әйтеуір. Мынада су ағып тұрды. Жоқ. Төсен тазаланып жатыр екен. Ал орындады ғой, 23-ші ал. Бүкіл ана жаңа жерді ашу үшін әйтеуір. Енді 40 тамақты пісір деп отыр ма? Бізге қуама. Ақша біздің жұмыскерлеріміз жасайды оны. Мен пісірмеймін. Енді бізге 10 картопты жина деп отыр. Гениально жерге отырғызайық онда оны. Бірақ біз біреуін ғана сатып бізді бір $100 тұрады, ja? Сонда біз тағы 4-еуін сатып алуымыз керек па? Ё-ма-ё. Бірақ мақыл сатып алайықшы. 1, 2, 3. Ё-ма, теңге болып қалды ғой. Қоямыз. Че қойылмады? Қоямыз. Болды. Енді әдем болды. Енді тағы да 10 картоп өсіп шығу керек. Бұл 24-ші. 24-ші. Бұл 24-ші екен. Ё-ма, естен шығып жатыр уже. Тоқта, бізге қанша картоп жина деді өзі. Бүгінгі жаңа жерді ашу мен ресторанды үлкейтумен емес, ё-ма, тапсырманы орындаумен өтеді сияқты ғой. Бірақ өтірік емес ол. Квестке кірген қайттан 10 картоп жина депті. Біз жинамайыз бар, фермер жинайды. Шешін артық заттарды саптастауға болмай ма? Мысалға, саптастауға болмайды. Тесіз біз. Опа, жинап бітірдік. Орындалды ма? Жоқ, әлі орындалмапты бір екен. Бірақ $400 жиналып қапты. Кірісе берсе, неге кірмейді өздері? Специально жасай ма бір нәрсе? Картоп жинап беріп жатыр енді. Фри сұрасын енді. Зато фри көп ақша береді, біз тез дамып кетеміз. Так, 7 күндік подаркалар. Ой-ма, 2000 база жоқ. Біздің ақшаны қараңыздар. Просто 7 күндік сыйлықтардан біз бір талай зат шығарып отырдық. Ё-ма-ё, бізде уже $40,000 бар ғой. Базар жоқ, ема. Просто шок болып отырмын қазір. Енді осы ақша біраз зат жасап тастауға болады. Или стильный ма көрейікші? Тағы стильный ма?
Я. Біз 24-шісіне келдік, ә? Ат жинап таса. Давай, фермер, тез жинап таса. 10 жетпей қалды, я. Тоқта әлі істел ма? Блин, аспазшыды бір тез дайындай қоймай ма? Тамақты бір нәрсе ше. Блин, осы видеомыз ұзақ боламы деп ойлай бердім кішкене. Да хотя, ладно. Осылай жүрелік. Бізде қазір 2 картоп бар. Он құрт тастапты уже. Жартысын. Давай, 2 картоп керек бізге. 2 картоп, не? Стоп, біреу. Давай. Бұл бидай қойым. Бидайды дала салу керек, ну, ладно. А что, картоп өспей жатыр что-то? Давай, бізге кішкене қалды. О, өсті, наконец. Так, ақша береді, еще жинадық. Так, бізге не деп жатыр? Типа, енді картоппен жұмыс болып кетті оның. Картоптан жасалған заттарды 5 сатта алсын дейді адамдар. Міне достарына квест орындасақ, бізге келесі жерді аша аламыз дейді. Қалай айтсақ бұл фермадан бір заттарымызды алуымыз керек, любой бір затты алу керек. Міне орындалып жатыр. 15 сатты алу керек екен. Давай достарына фермер адамды жаңарту керек еді. Солар достар жаңартып шығамыз, бізде ақша көбейді ғой, неге жаңартпасқа? Жаңартпастан бұрын біз оларды сатып алайық. Тағы да бір жаңаларын 2000 теңге тұрады дейді мынау. Не? Сатып алу 2000 теңге тұра ма, тұрмай ма? Не, 1800 теңгесі. 400 теңгелікте сатып аламыз. 1000 теңгелік фермер. Сатып ал. Опа, бүкіл сатып аласың, әдемі вообще. Көріп тұрсаңыз, енді бізде 2 шеф чесе жұмыс жасайды. Бүкілі 2-2-ден еще мықты жұмыс жасайды. Хотя өздерінің ақшаларына отырғызыңдар. Дағлан. 200 жинап қапты. Алдағы уақытта бірақ бізге де ақша керек болады, сондықтан қатты құртып атқан жоқпын ше. Бізде 11-ші уровеньге көтерілме. Давай, бізге тағы да кішкене заттар қалды. Екінші квест орындалайын деп жатыр. Давай, тағы да 5 сатты жинау керек осы фермадан шыққан. Опа, өсіп отыр, әдемі. Тағы да не өсті? Қазір. Ананы ашатын боламыз. Ақшаны қарасаңыздар, сіздер деген көп қойнау. Нормально блока. 3 қалды. Давай. Жинап тастайықшы. Жинап тастай. Салаттың несі жасы? Қандай салат үй ма? Картоп емес пе? Қандай салат? Ладно, бәрім. Давай, кішкене қалды. Опа, давай. Бір сат жинасай, бір сат. Болды, біз тапсырманы орындады. Біз енді келесі жерді аша аламыз. Ема, біраз көп уақыт ше. Наконец-то уже. На, сатуаш. Приятно екен, а то шаршап кеттім, то қарай енді қойылады. Қойылады шымен? Қойылады. Енді мына жерді әдемілеп шығу керек. А че мынау сияқты емес? Ладно, мақұл. Тұра берсін. Ой, бірігіп кете ма сонда? Міне, болды. Тоқтан ана, істеме болды. Міне, 3 терезе болды, осы қала берсін, әдем болып тұр. Біз қабырғаларды сатып алайық енді, достар. Міне, неяқтан, енді жануарларды аша аламыз.
Бұл же 48-ші, тағы да 20 квесті өту керек па? Базар ғой. Мынандай өтті істей ғой. Он қатты асығып керек емес, ана қабырғаларды сатып аламыз достар, сосын жаңа жерімізді ашамыз. Әдемі болады қазір. Так, қабырғаларды көп зат бар екенше бөліп тастаған заттар, сосын табу қиын. Қабырғаларға көшеміз. Астына жоқ, қайсысын сатып алсақ болады? Сатып алайық па? Мақынан сатып алайық. Уақытша, сосын полдарын ауыстырып шығамыз деген ойдамын. Опа, барыншасын сатып алдым енді. Опа, чисто баса бересің. На. Әдемі достар, әдемі. Өзіміздің ресторанымызды дамытып отырық. Жақсы дамып кеттік. 4 ақ штука жауып тастайсыз ба? Опа. Болды. Именно, бәсе. Бірақ бізге ішкі жағына жетпей қалды. Оның қашан береді бізге? Көрейік деңгеріз. Қашан ауысады? Ачо, бізге бермейді. Енді вообще ауыспай ма не? Ой, 1,5 минуттан кейін ресток болады. На жұмыс келеріңізді қарасаңыздар, топырлап отыр. Еще 571, 600 доллар жинап қойған, базар жоқ. Аз емес, басында есіңіздерде ма? Қиналып жатыр еді ғой, 10 доллардың өзін табудың. Қазір вообще дамып кеткен. Қазір қабырғасын негізі ше, бұлай сырттарын жауып шықтық, енді қабырғаларын қойып шыға берейік. Қазір тоқта. Негізі ойлануға мақұл. Мен просто ойланып жатырмын да, мен ары қарай бұлай жалғастырып кете берейін ба, бұлай или жауып қояйын ба деп та. Мен жауып қоям. Сатып алатын жерге кірейік, қабырғаларға. Асты жақтарға жүреміз. Бір декорация мұны, не біле? Соған ол декорация асамайды, бірақ 20-сы бар екен, 20-сында сатып аламыз. Бізге бәрібір таңдамаймыз. Сразу, ақша беріп жатыр ма? Не үшін ол керек? Қазір тоқта, біз жауып шығып стеналарды. Бірақ бұл анандай стеналар емес па? Әр жерге қоятын, бәсе сондай стена бұл. Бәсе, сондай. Бұлай жауып шығайық. Ары қарай терезе керек емес ау. Себебі достар, ар жақта біздің ресторанымыз болады. Опа, қояйық. Қызық болып отыр әйтеуір. Неге қойылмай отыр? Еще төбесін қалай жапсақ болады біз? Төбесіне терезе жасап қойсаң. Жауып отыр әдем. Негізі мына жақты ше, тереземен жауып керек еді. Бірақ, ладно. Міне қалай болды сыр? Әдемі ма? Мынау төбесі жауыла ма не өзін? Базар, кім жауып тастаған? Негізі мына жақтарға терезенің несін қойып қою керек еді, қазір жасап қоямыз онда. 42-шісі. Жоқ, 30-шісі. 30-шісі. Тоқта, біз неқа терезені сатып аламыз керек біз. 1, 2. Бұл бола ма екен, көрейік. Жоқ, мына жерге. Опа. Жоқтан терезені қойын деп отырып қой. Сразу қойылмайды. Жоқта әдем болды ма? Болады. Мына жерге тағы біреуін қою керек сияқты. Тағы біреуін қою керек.
Эй, ё-моё, не істеп жатсың ау? Башlasаң ерген? Башlasам, гениально просто. Ой, не істерім керек? Ұмытып қалдым да даже мен. Тағы бір терезе сатып алайық та мынаны. Біреуін ғана удалить етші. Ой, бәсе. Ой, біреу деппін ғой. Тағы да. Біразын сатып алу керек. Бір, екі. Екеуі болады. Опа, әдем. Бәсе осылай тұрса енді жақсырақ та. Енді ішіне астына полға заттарды қою керек. Ауысты ма екен, росток болды ма қазір? О, болған екен қазір. Жауып шығайық біз. Сатып алдық. Давай, жап. Әйтеуір құрастырып жатыр. Ой, қатады. Бізде жеті штуға қалды. Мына жерде жауып тастайық. Блин, бұл да жетпейді. Қараңыздаршы. Жауып үлгермей қалдық жарысында. Мына жерге де касса жасасақ па екен, қалай болады? Жоқ, бұл жерге адамдар отыратын жерлерін жасап қояйық. Міне мысалға мына жерге бір түп-түз анау сияқты жасап қоямыз, бірақ енді түстері өзгеше, кішкене бағалау болсын. Міне мысалға мына жерге кіреміз да, мебельдерге кірейік. Кішкене $220 несін сатып алайық та бірге. Нә, төртеуіне сатып. Как жетір, бұл жете ме екен? Опа. Енді бұлай көрейік. Бұл жету керек. Ой, бұл бірінелік па? Онда қазында күте тұр. Бізге қайта магазинге кіріп, мынаны екеуін сатып. Опа, енді болады. Бірақ кіретін адам жоқ екен, бұлай кіре салса болады. Басқа тұрып керек емес. Мына жерге үлкен отбасы бірде отыратындай жасап қоямыз оны әлі. Тоқта, күте тұрайық. Бізде ресток болыпты, наконец. Тоқта, қабырғаларға кірейік қайттан. Осы жеріне өзіміздің онызды сатып алайық. Давай. Бізге до конца керек. Жетпей қалма керек. Сразу. Ладно, былай да бола берді. Дай. Өзімен өзі кете беретін жақсы екенше. Сіз қарастыруға болады. Екі-ақ штук қалды. Ема, еще идеально жеткен ғой. Бірекен ба, ема. Бұл да әдемі. Тоқта, бір несін қояқ не қада. Күте тұр әлі. Мына жерге қоюымыз керек. Тоқта. Отыратын қайда неқта. Ойнау мына жақта екен ғой. Так, осының отыратын желді. Тағы біреу, сосын адан тағы біреу. Болды. Опа, что там, әлдем болды ма? Әлдем болды, ема. Бұл әлдем көрінеді. Болды, адамдар келе береді енді. Жұмыс бүкілі бар. Жұмыс жасайтын адамдар да бар. Енді ақшаны да көп тауып аламыз. Еще аяқты да ашу керек. Ема, оны дамытамыз дегенше, достар. Осындай контентке қалай лайк баспайсың? Достар, сосын мен ойландым да, мына осыны түсіріп болғаннан кейін ресторан тайконымызды,
Анау 500 просмотр жинаған аурухана бар ғой, ойыны аномалия. Соны неге жалғастырмасқа деймін да? 500 просмотр жинап қолдап жатыр екенсіздер. Соның қасына видеодан кейін енді түсіруге тырысамын да. Бірақ мына видеода лайк басып, комментария жазып, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар осы видеоға да. Тоже активность керек. Нәқа адамдар смело кеп тамақтарын іше береді. Так, бізге енді әдемі заттар жасау керек та. Сыртқа шығып бір заттар жасау керек. Так, біз қазір не істесек болады? Мысалға, сыртқа шығайық та. Мынау не зат сол қызықтырып жатыр да. Қазір көрейік. Нормальный зат болса болады ауылға. Так, мынау. Көрейік. Иә, осы жерге қоятын екен. Әдемі бола ма қойсақ? Опа, қойды ғой. Жоқ. Чё? Бірақ әдемі болатын еді ғой былай қойса. Чё, бірақ істелмей жатыр? Да, бірақ істеліну керек еді ғой. Или тоқтай тұр онда. Мынау істеле ма? Мынау. Бросай. Мынау да істемейді. Не үшін? Еще астына пол қою керек па не? Мына жерге қойшы былай. Айналдырамыз. Ана жерді әдемі қылсақшы. Опа, осы жерге қойылады, прикинь. Жоқ, мына жерге қойылады. Жауып қояғында. Екеуін жасап тастадық. Әдемі болып қалды ya достар, бөлек қойған. Мен ойымша нормально болып қалған сияқты. Мына жерге отбасылық бір үлкен нені құрастырып жіберейік қазір. Столға ауысқан шығар. Столдан бәрін сатып алайық. Надан? Жоқ, надан. Екеуі қалыпты, сол екеуін сатып алайық. Опа, бұлай қоямыз да. Үлкен стол жоқ та. Ой, ей. Тоқта. Осылай. Ой, не істесек болады? Опа, осылай қойсақ, бірақ әдемі болады. Опа, бұлай қойсақ нормально болады екен. Кәші мынау бастамасын бұлай, сосын тағы бұлай қойып. Типа отбасылық қылып үлкен қыламыз. Әлі де. Столға ауысқан шығар. Ой, столға ауысыпты. 8 штук бар, жақсы болады бұл. Төртеу алыпты, бірақ сатып алайық қазір. Ма бізде ақшамыз бесконечный болып сезіліп отыр ғой. Опа, ананы. Бұлай жаужайық. Так, не істесек бізде әдемі болады. Бұлай қойып қойып. Бұлай. Аны бұлай не алсақ, просто әдемі болып қалады да. Неге сатып алатын заты болу керек қой, күте тұр ол болмайды. Прикиньте, жоқ.
Блин, просто керек болып тұрады. Онда тағы да бір столды қойып жібереміз да. Ананы қарап тұрған. Мынау ема енді далаға қою дұрыс. Былай қоямызда болды бәсе. Екі орындық қап қойды, басқа керек. Мына жерден кіре алатын алып қойдым. Аняға қалай кіретінін білмеймін. Әйтеуір кіреді өздері. Мына жерге жетпей қалды. Қазір қою нені сатып алайық. Қоя салдым. Айтпақшы, былай қойып қоюға бола ма екен, достар? Просто бір түрлі көрініп отырға, соған декорация қойып қояйын деген ғой. Мына розаның несін былай үстіге қойып қоюға. Болмай ма не? Көп қоюға болатын болса, болатын еді негізі. Шет жақтарға қойып шығайық. Шет жақтарда әдемі тұрады. Әдемі тұрады. Мына жерге қояйық па? Осы жерге қояйық. Сосын ана жерге декорациялар сол орналастырайық енді. Мусорный ящикте керек. Мынаны да сатып алайық қазір. Тағы розаларды сатып алайық. Опа, әдемі болды енді. Кіре беріңіздер. Мына шетке де біреуін былай опа деп орналастырып жіберейік. Болды, әдемі болып жатыр шынымен. Осы розаны қоя береміз ау бүкіл жерге. Мынаны бірақ басқаларын сатып алмай-ақ қояйық. Или сатып аламыз ба, не істейміз? Былай жасап қойсақшы, достар. Былай қазір әдемі болады. Барлығын сатып алдым. Так, қойдық болды. Мына үшін әдемі болды да, енді сырт жағын. Опа. Былай қойық. Былай. Сосын дағы былай. Опа, болды ма, достар? Әдемі болды ма? Әдемі демей. Кіретін жерінде жасап қойдым. Просто әдемі. Ақша жиналып қалған екен. Қарап отырам дегенше. Сток ауысты, бізге енді орындық сатып алу керек соны. Қайттан. Орындық қаяқты бізге? Стол сатып алу керек. Стол. Ол емес. Қанша алу керек бізге? 1, 2, 3. Қанша бізде біреу ғана қалған? Не істейсіз? Фри заказ беріп жатыр ка. Тоқта күте тұрыңыздар. Жаңадан менюға заттар қосу керек еді. Сондықтан біз фермамызды жақсартамыз деп шештік. Так. Осы жерден фермаға байланысты капустаны сатып алайық, давайте. 1, 2, 3, 4. 4-еуін сатып алдық. Опа. Ой, тупой мына жерге қойса. Опа. Ол болды, біздің фермамыз жақсара түсті, достар. Әдемі, қараңыздар, мына жерге кіргенде қандай вайб просто. Орталары ашылып қалды, просто сол онша болмай тұр ше. Бірақ еш нәрсе етпейді, былайша. Фермантты жақсы жаңарту керек, Монтта жақсы жаңарту керек. Достар, сіздерге осы ресторан тайконымыз ұнап жатыр ма? То есть уже мынаны мен 1 сағаттай түсіріп жатырмын да. Сіздерге по идее ұнау керек. Бітіп қалды да. Бізге әлі 3 минут бар екен, достар. Онда осымен видеомызды аяқтаймыз ау. Осымен онда видеомызды аяқтайық, достар. Көріп тұрғандарыңыздай біз көп нәрсені жасадық. Неяқта фермамызды жақсарттық. Көріп тұрғандарыңыздай декорацияларды қостық. Жаңадан жұмысшыларды алдық, көп
Аяқты да безендіріп, көп адам отыра алатындай қылып жасап қойдық. Мына жерде де әдемі қылып былай адамдар отыра алатындай қылып қойдық. Көп тұрған жерде көп затты істеп қойдық, достар. Осымен онда видеомызды аяқтайық. Сіздермен болған бұл Жантик кезек. Бәріңізге қош, сау болыңыздар. Келесі жолы жалғастырамыз.